Так, ё-моё. Қолдан таяқ. Ё-моё, бүгін сабақ бар ғой. Әдіш, Бүгін сабақ бар емес суыңды пе? Алып келші, тосып алайын. Так, ё-моё. Мына ішіне кирканы алып жайық. Таудай. На, қазір бересің шікараға. Так, сундук істеп алайық. Бүгін сабақ бар. Да, ё-моё. Заебщик тұр ғой. Заебщик. Ойбай, аяғым. Кеттім машинамен. Машинамен бара алмаймыз. Ана щеголды апарып бар. Ей, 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 сабаққа барсың ба? Сабаққа барсың ба? Сабаққа барасың ба деймін. Отыр, кеттік. Жандос па? Най, най, най. А, Жандос па? Тағы кет. Тағы заявление жазып шықты қожым. Еще что, ол кезде Жигулин тормоз ұстамай қалды. Вообще қатысым жоқ. Уже түсіп кетті. Не деген тез. Ей, қайда кетіп барсың? Асханаға кірген емес, жүр, кет. Бірінші этажға, бірінші этажға болады деген бүгін. Бүгін бірінші этажға болады. Сәлеметсіз бе? Салам алейкум, бродяга. Ой, апайдың алдында тұрамын. Апайсың ба, ағайсың ба? Ағай екенсің ғой. Тағы араласа апайды ойласам. Да, ё-моё. Сабақ аяқталған. Е, блин, телефон, телефонды алып ал, телефон көріп отырайыншы. Стукач айтып қойып жүрмесін, телефон көріп отқан. Телефон көріп отырамыз. А, Кирка бар ма? Кирка бар. Берші. Ал, жоқ, өзінде біреу ғана. Сындырып берейін бе? Мен мына сындыра алмай тұрмын енді. Қойып алып енді. Мә. Е, ол мынаны емес, мынаны. А, Қызым, мынаны. Мә. Смотри. Так, ё-моё, не істейміз енді? Е, сабақ қашан аяқталады? Апай, дәріхана алып қайтайыншы. Жарайды, барып қайт. Ну, апай деп маған екенсің ғой. Туалет екінші этаж, ана жақта асхана, асханада бір бәле жеп керек еді. Апай, не бар? Қазір қазір асханаға келеміз. Мынау жерге. Туалетке барып қайтайықшы. Оқынан балкон салыпты, мектебіміз жанар жанар жетті ғой, еба. Туалет жоқ еді ғой бұрында. Туалет бар болған, бірақ кіттей жоқ, мынандай ғана болатын. Вот туалет. Е, кеттік, кеттік, асханаға барамыз. Сундук ұстап ба? Е, кеттік, асханаға барамыз. Типа, да, ну, типа. Сумкамызды алып алайық. Сумкамыз. Е, сумкасы тұра берсін, қуасың ба? Сыныпта тұрады ғой. Біз үлкен класспыз ғой, әртүрлі сыныптарға барамыз ғой. Ох, мен бір берген несі. Сәлеметсіз бе? Так, бізге апай беру керек. Е, короче, мә. Е, короче, 4 сағат екі, бір торт қоя саламын. Екі, екі, екі торт қоя саламын. Жүр, кеттік, болды, отыр. Екі торт қоямыз сізге. Опа. А, біреу сенікі, біреу менікі. Бірақ менікі. Ойбай. Столдарды сындырып алсақ қой. Рахмет, апай, күшті болды. Сумкаңды алып келсей, бар. Зетті үй. Е, болды, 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 қойдым. Апай, мынаны ұрып жатырмын, айтыңызшы. Ой, Ағай қойыл. Ағай, апай дедім ғой. Такая красота. Кеттім туалетке. Туалетке қысылып қалдым. Е, және қалай қысылдым, аты ше? Вау. Қалай тұрмын? Жерде жатырмын ба? Жерде жатырмын ба? О, Иә. Подожди. Мә, туалет күшті ғой, осы ашуға барады. Вау. Суға Күшті мынау. Ну, тығылып қалуға күшті. Мен кәдімгі еңбектеп тұрады, иә? Иә. Е, кірме, е, туалетке. Е, бірінші ұлдар отыру керек қой, тупой, бірінші ұлға жол беру керек. Е, мал, кетші, ұлға жол беру керек. Туалет өзі өзі осы ғана ма, или мына жақта туалет та өзі. А, мында біздің сыныпқа. Ай. Құлатып жіберді лестницадан. Ай, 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 болды, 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 ма, құлатасың ғой тоғын. Короче, болды, болды, ойнамашы. Ойнамашы, болды. Мен только ойнамашы. Ё-моё, во, во. Е, балалар, сабақ бітті, қайтыңдар. Воу, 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 воу. Мына сен қайда кетіп қалдың, ей, өтірік? Әжетханаға сұрап далаға шығып кеттің ғой, мен сені терезеден көрдім. Еба, ана БМВ кімдікі? Менікі. Еба, теріске ғой мынау. Мына багажник ашыла ма, тұршы. Open door, багажник ашырайыншы. Ай, так. Ох, ё-моё, күшті ғой, мына просто еще спойлер бар, еба. Вот, жаба салайын. Вот. Зато мен Жигулиім мен Жигулиім ашып. Жасасың ба, жүр? Кеттік, стартқа тұр, стартқа тұр. Тұра тұршы, мен тұрып алайыншы. Бір, екі, үш. Ах, жата алмай қалдым. Ничего. Қат қалды менікі. Ойбай, мен заброшка жаққа бірақ кетіп қалыппын ғой, иә? Заброшка жаққа бірақ айдап қойдың. А, тш, еба, бір жерде қашып кете жатырмын ғой. Мына жаққа не болған, не? Мен парковкаға шыққанша бір жерге кетеді. Әдемі болып қойса. Ема, мені маған ойыншық болып қалды ғой. Е, Артур ше. Пи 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 пи. Ей, жындысың ба, мен шығарып жібердің ғой сен. Пи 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 пи. Так, нормально. Жауса есікті. Алды ше. Ал, тоже нормально, шет тоже. Е, ана машина қойып берейін. Е, қойып берейін ба машинаңды? Болды, қойып алдым мен. Қалай қыз қойдың? Как не надо, солай қойдым. Ойбай, есік жабуды ұмытып кеттім мен. Нормально, мен кеттім. Ана жаққа да парковка салмайын ба? Акимат не қарап отыр? Сен не? Прикол ғой, прикол. А так, бұл мирді біз салғанбыз да? Не үшін? Короче, балкон бәрі әдемі, онша заброшенный ауыл. Ана щегол үйіне барып кетейінші. Ай, бармай қояйық, жарайды, не істейді екен. Айбай, аяғым. Ол жаңадан көшіп келді ғой, үйінде түк те жоқ шығар. Ей! Үйімді көрейінші, ай. Үйдің ішінде кровать көрдім әйтеуір, соны білемін. Еще сумкаңды көрдім, басында түк көрген жоқ. Айбай. Ей! Мынау не істеп жүр? Ай, ай, болды, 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 братан. Братан, бетінде жүр, үйің маған қиын ғой, сүріп шығасың. Айшуақ, есікті аш, Айшуақ деп. Кейін бір сәт тоқтаса, иә. Мығитция бізді әлі қуалаған жоқ, мығитция. Ананың үйіне бір торт апарып берейік. Байғұс новыйдан көшіп келді. Дарить етейік бір тортты. Ойбай, қайда есің жа. Холодильник несін жабуды ұмытып кеттім ғой. Сумкамызды қоя салайық. Е, телефон өзімде жүре берсін. Ана братан. Ана братан. Братанның бәбесін тоқылдатайық. Тоқыл, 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 тоқыл. Айбай. Тоқыл, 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 тоқыл дейміз. Так. Мына үйінде ме екен бар? Тоқылдатайық. Тук, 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 тук. Ох, ой, үй ашып тұр ғой. Ох, үйінде жоқ. Ақша! Деп, ұрламақ. Үй кроваттың фонариктің үстіне торт қойып кете салайық. Мен Джига, мен қала жаққа шығып айтайын, Джига. Анау қайда өз БМВ-сы есік алдында тұр. Үй ашық жатыр. Бандит ұрлап кетті десең, е. Ана Лада деген жазу бар. Жигули дейтін орнына. Анау жерге кетіп қалды. Е, блин, паркке алып кетерші. Барма қалғай заман. Иба, иба, иба. Ух, тут қалдым. Әкелді. Так, Жигули, мәбә бема, так. Ойбай, мынау отыр екен ғой. Орындықта неге тұрсың сен? Не, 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 не. Еба, кеш, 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 лазын лаз. Кеш, лаз, лаз. Өлтіріп жіберемін ғой, мен қолымда кірка тұр. Кирка, кирка, кирка тұр, бегеш. Крика, крика. Артық Жигулидің ішінде отырып аламыз. Ананы шақырайық. Еу! Еу! Аты жиган іші әдемі ғой. Так, Жигулидің артына отырайықшы кәне. О, Неме салайық? Кішкене тұрайықшы. Неме салайын, ай? Апа, мен атаны салайық па? Бум-бум салайық па? Ұйықтап кетіп Ертең ғой. атаны давай. Ес жап ұйықтайыншы. Ес жаптым, И, әкел. ұйықтаймын. Ой, кім жүгіріп жүгіріп одан шақырып алайықшы ана қыз ба? Биямем датты қалай. Ей, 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 ой, қой, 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 болды, болды, барасың, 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 барасың. Ей, тұршы, ей, тұршы, ей, пемесе мал. Жатық бірақ жедің ғой. Ей, мен сен, ей, тұршы, ұрмашы. Жынды. Ей, беш, мен сенің үйіңе тұтқын кеттім. Ей, болды, ей. Қалды, ақшам түсіп қалды. 56 000 теңге. 56 000 теңге түсіп қалды. Күтеген ананы, ема, мечін алып алайын ба деп қойшы. Ең мечімен келмей салып тастайды ғой, явно. Менде меч болды, жоқ болды. 17. Ойбай, әне жатыр. Қақдеймін, қақдеймін, қақдеймін десе не болды бұл? Екінші. 2022. 2022. 2023. 2022. 2023, 2023. Бірде ғой жасы. Қумыш 2022-де. Ой, ойбай, видео түсіріп. 2022-де. Немен сурет салайық, ай? Ей, мал! Енді. Давай, моя сындырдың. Ежак. Беш, беш, сен не шел? Не, не атып түсіне. Не, не атып түсіне. Не, Мен жүгіре алмай қалдым. А так то что? Мен Жигулеймін. Сен 55 мың. Менде ғана бар. Все болды, үйіңді ұмыт. Пока 55 теңге. Е, түспеймін, мал. Ишак түспеймін. 55 қана керек қой. Ишак. Всегда ұмыт үйіңді. Ей, түспе, ей. Өтірік айтсам ғой. Сумкасында не бар екен? Ол басқа 55 жоқ. Ибонқа, ибонқа. О, атақ Жигулейімді қайтын әкеліп алғансың ғой. Бум, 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 бум. А, п, п, п. Аузым құрықтап кетті ғой. Так, мына жаққа кетейін бе? Ойбай, мына ойды қағып кеттің ғой. Нормасик, нормусик. Мынау не істеп жүр, ей, жалмауыз, е? Мә, бұрынғы үйімді көріп шығайыншы. Балконы қайда еді? Балкон көріп шығайын. Не тұр ғой бұрынғы үйім? Ема, міне тұр ғой. Ашшы. Ашшы. Ашсаш. Еба, мына квартира ақшасын әлі төлеген жоқпын ғой. Бұл квартира іште менікі емес. Аренда. Аренда өзі тупой сияқты бір қалаға кетіп қалды. Маған қарап жүр деді, қарап жүр. Короче, сау болыңыз, достар, осымен біздің видеомыз аяқталды.